армысыздар ағайын өткен аптада тәжікстанның душанбе қаласында тәуелсіз мемлекеттер достастығына мүшелдер башылары басшылары кеңесінің отырысы өткені мәлім жиын барысында президент нұрсұлтан назарбаев ұйымды реформалау және достастықтың тұжырымдамалық құжаттарын жаңарту үшін атқарылып жатқан жұмыстардың тиімділігін атап өтті қазақстан бүгінде тұмыды көлемінде көлік логистиканы дамыту сауда кедергілерін жою цифрлық технологиялар дамыту астана халықаралық қаржы орталығының жұмысын ілгерілетуді көздеп отыр қазақстан аталған мәселелердің бір парасын биыл мамыр айында сочиде өткен жоғары еуразиялық экономикалық кеңесінің отырсында да көтерген өтті. осы мәселелердің ішінде бүгінде цифрлық экономика мен цифрландыру туралы ерекше тоқталуға тұрарлық бүгінде дүние жүзі бойынша 15 мемлекет цифрландырудың ұлттық бағдарламасын бекіткен дания норвегия ұлыбритания үндістан ресей қытай сынды елдердің тізіміне Қазақстанда қосылып отыр цифрлық экономика биг дата нейротехнологиялар жасанды интеллект квант технологиялары өндірістік интернет робототехника сенсорика сияқты салаларды қамтиды цифрландыруды қазір қолға алмаса технологиялар қарштап дамыған заманда оған ертең үлгерем деп ойлау қате пікір тмд аумағында қазір қазақстан мен ресей ғана бұл істі қолға алып отыр сол себептен цифрлық технологиялар саласында да бірлесіп атқаратын жұмыстар көп душанбеде өткен басқосуда мұнымен қоса жоғары технологиялардың саласы яғни ғарыш саласын бейбіт мақсатта зерттеу және пайдалануды көздейтін мемлекетаралық конвенция қабылданды подготовки этого документа бұл құжат ғарыштық зерттеу жұмыстарын бірігіп жүргізу жерді қашықтықтан зондтау навигациялық қамту астероидты кометалық қауіптің алдын алу ғарыштық қызмет барысында экологиялық қауіпсіздікті сақтау мәселелерін көздей. сондай ғарышқа ұшу мен мамандар даярлау ісінде бірігіп жүргізуге арналған тәуелсіз мемлекеттер достастығында бүгінде үш жүзінде тоғыз мемлекет мүше оныншы ел яғни Түркменстан, тмд мен бақылаушы ел ретінде қарым қатынас жасап отыр бұл институт 1991 мың тоғыз жүз тоқсан жылы кеңес одағы ыдырағаннан кейін жаңа тәуелсіз мемлекеттердің қалыптасуы мен олардың өзара қарым қатынасын реттеуге айтарлықтай үлес қосты кезінде бұл құрылымның тиімділігіне күмән да келтіріліп ол қажет пе деген сұрақтар туындаған болатын бүгінде бұл институт әріптес елдердің экономикалық интеграциясымен қоса мәдени гуманитарлық әріптестігіне де қызмет етуде алайда тәуелсіз мемлекеттер достастығынан 2009 жылдың тамыз айында грузия одан кейін араға тоғыз жыл салып яғни 2018 жылы украина бұл бірлестіктен шығып кеткен болатын осы жолғы отырыста жалпы 20 шақты құжатқа қол қойылды олардың арасында ақпараттық технологиялар саласында қылмыспен біргіп күресу туралы келісім бар сондай ақ тараптар 2019-2023 он арналған қылмыспен бірлесіп күресудің мемлекет аралық бағдарламасын қабылдауға шешім шығарды достастық елдері мұндай ұзақ мерзімге бірлескен бағдарламаны бірінші рет жүзеге асырмақ ал қырғыз тарапы кеңес отырысына гуманитарлық салада екі мәселені шығарды по нашей инициативе два 2 заявление проекта включено біз кеңес отырысына екі ұсыныспен шықтық оның бірі бәрімізге ортақ жазушы шыңғыс айтматовтың тоқсан жылдығын атап өтумен екіншісі жақында ғана ыстықкөл жағасында өткен көшпенділер ойыны туралы бастамалар мұндай шаралар аймақтар халқын мәдени жағынан жақындастыра түсетініне сенімдімін тәуелсіз мемлекеттер достастығы қазір экономикадағы еуразиялық экономикалық одақ қауіпсіздік саласындағы ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт ұйымы сияқты маңызды құрылымдардың пайда болуына ықпал жасады сондықтан оны кеңестік кезеңнен кейінгі жаңа форматтағы қарым қатынастардың фундаменті деуге болады Бұлтырдан бері тмд қызметін жетілдіру жұмыстары жүргізілген болады. мемлекет башылары бұл істі ары жалғастыра бермек ниетте осымен бүгінгі шолуымыз тәмам ел аман болсын